Кезінде Мысырды алған кезде бір яһудидің жерін Абр мен Ас тартып алғаннан кейін ана кісі Мединаға келіп Омар мен жолығам дейді ғой. Содан Омардың сарайын іздейді ғой. Халифа Мысыр алып отыр. Ислам әлемінің патшасы былай жетқан кезде Мединаға келіп сарай іздеп жүр да. Сүйтсе сарай жоқ, бір ерекше үй жоқ енді. Енді ерекше үйде тұрады деп ойлап жүрген өзінің басы. Соң айтады: "Жалпы Әзірет Омар деген осы жерде тұра ма?" "Е, тұрады анау бұрыштағы үй." Қараса түсінбейді. Бір жерге пе? Қалай деп бұлар әдейі айтпай тұр ғой дейді. Ана жақта әскерді қойды ғой. Енді әскерге рұқсат беріледі дұшпанға басқаша көріну үшін. Соны есігін ағады Әзірет Омардың үйі осы. Қайда десе ол кісі бақшаға кетіп қалған. Оның артынан бақшаға барады. Енді қасында қорғаушылар бар, бір әскермен бір дос жарандарымен жүр ма деп бүйтіп арамызды адамыз дейді, наз дейді. Адам жоқ бақшада. Соны қараса бір жыртық шапанға оралмаған бір адам құрманың түбінде ұйықтап жатыр дейді. Содан сұрайын деп барып, "Е, Омар деген қайда?" десе, "Не істейін деп едім" деп айтады. Е, сондай сондай жұмыс. Мен деген ол талған ғой. Таң қалған мынау не нәрсе мынау? Ол сен болатын болсаң, сенің қолбасшың менің жерімді тартып алды. Амр бин Астың мешіті қазірге шейін бар ғой сол. Оқиғасы ғой. Сен қалай менің жерімді тартып аласың? Еш оған Алланың үйін саласың. Ондай болмайды, дұрыс емес деген. Ана жерде жатқан бір жауырым бар, Аткеш деген жауырын алған, жазатын бірдеңе бар, берген. "Ана адилум мин шауран" деген бір екі сөз жазып берген болды. Осы сүйекті апарып бер, Амр өзі түсінеді деген. Ona сүйекке бір қарайды, Омарға бір қарайды. Енді Амр бин Асты көз алдын елестетеді. Тұлпарға мініп алған, қолбасы үлкен, бәленбай мың әскермен Мысырды алып алған ғой кісі. Ал мына жақта біреу құрманың түбінде жатыр да, қолына бір жауырын ұстатып жіберді, "Мен апарып бере салдым. Бекер келдім" дедім ғой, "бекер келдім. Мыналар мені мазақ қылып жатыр." Содан жолда сүйекті лақтырып жібереді, содан айтады, "Неменеге келдім мен? Апарып бере салайыншы, не болады екен?" Содан сол сүйекті апарған, барса Амр бин Ас мешітте салбаған, атқа мінбеген, бүйтіп қарап тұрған. Рұқсат берді, ол кісі қорғаушылармен жүреді ғой. "Немене, Әзірет Омардан келдім." Таң қалады, "Қалай?" "Мен келдім, саған хаты бар." "Қандай хат?" Сүйекті береді, сүйекті отырған кезде ана артына мұсылман ғой енді, ана яһуди. Амр бин Астың түрі сапсары болып кеткен. Қорқып кеткен. "Мен Нүшауараннан да әділдімін, әділеттімін" деп жазған ғой ана жазуда. Содан кейін аттан құлақ қала жатты, "Сен неменеге бардың Омарға" деп. "Жарайды, мешіттің бәрін қиратыңдар, мына кісіге жерін қайтарып беріңдер, болды, кешіріңіз аға" деп құрушылардың бәрін неткенде ана вообще таң қалды. "Е, мынау не нәрсе" деген, "мынау не нәрсе мынау? Түсім ба, өңім ба?" Соны айтады, "Құлатпай ақ қой, айналайын, мынау сырын айтшы мынаны. Ана Омар ма?" "Е, Омар." "Е, немене жазу мынау? Неге соншама қорқып кеттің анау жыртық шапан киген адамнан?" дейді. Біз баяғыда Омар екеуміз сауда жасайтын едік Иранда. Иранға барып ат сатады екен, бұлар асыл тұқымды аттарын сатады екен. Содан сол оқиғада Иранның патшасының туысқаны бұлардың аттарын алып алып ақша бермей қойған. Содан ақшасын қалай аламыз, алай аламыз, былай аламыз деп жүрген кезде жатқан қонақ үйлерінде қонақ үйдің иесі айтқан екен, "Нүшауаран әр сәрсенбі күні адамдармен кездеседі, сол кезде егер айтсаң ол кісі өте әділетті, аттарыңның ақысын алып береді" деген ғой. Содан бұл кісілер сәрсенбіні күтеді, сәрсенбі күні барып аудармашы арқылы "біздің атымызды бәленше деген туысқаныңыз алып қойды, ақшаны бермей жатыр, біз ақшасыз қалдық мына жақта" деген ғой. Содан кейін ана аудармашы да туысқан екен, ана аттарды долясы бар ма екен, мына екі араб далада қалып кетті, сол үйлеріне қайту үшін сізден ақша сұрап тұр" деген ғой. "Е, жарайды, онда бере салыңдар" деп бір ақша беріп жіберген. Ана екеуі алады, аң таң, екі ақшадан айтады, "мынауың әділетті, қызық қой" деген, "мынау біздің аттарымыздың құйрығына да татымайды" ғой. Содан қонақ үйге келеді, "Не болды?" "Е, беріп жіберді біз жолымызға ақша" дейді. "Вообще қайтыңдар" деп өзінің туысқанын жақтап жатыр ғой дейді. Соң қонақ үйдің иесі айтқан екен, "Жоқ, ондай емес, бұл жерде бір гәп бар, келесі сәрсенбі мен сендермен бірге барайын." Келесі сәрсенбі бірге барады, мән жайын бәрін түсіргеннен кейін Мүшауваран кешірім сұрап бір ай Әзіреті Омар мен Амр бин Асты қонақ қылады да қайтатын кезде аттарының ақшасын бәрін қайтарып береді де, "Екеулерің екі жақ есіктен шығасыңдар" дейді, шарт сондай. Біреулерің шығыс есіктен, біреулерің батыс есіктен шығасың. Содан Әзірет Омар шығыстан шығып бара жатса, сол атын тартып алған туысқанын асып тастаған екен. Амр бин Ас ана жақ есіктен шығып бара жатса, аудармашын асып тастаған. Екеуі содан көріп, "Мә, не деген әділетті адам" деп таң қалған ғой. Енді Омар не деп отыр? "Анау Нүшауаран болатын болса, мен одан да әділеттімін" деген ғой. Асып тастайын деген ғой сен. Сен қалай оны біреудің жерін тартып аласың? Мешіт салып жатыр ол жерде. Амр бин Ас өзіне сарай салып жатқан жоқ. Амр бин Астың мешіті Қаһирада қазірге шейін тұр, Қаһирада. Міне сондай адамдар болған ғой. Міне осындай болсақ қана дағуатта бір нәтижеге қол жеткізеді екенбіз ғой ағалар.